Шанхай ұйымы тарихында Қазақстан биыл 4-ші мәрте төрағалық етті. Ұйымның беделі артқан сайын төрағалық тізгінің де жауапкершілігі жоғары. Мәселен, соңғы жылдары әлем жұртын әбігерге салған табиғи апаттар мен экологиялық проблемалардың шешімін күллі жаһан бірігіп еңсермесе болмайды. Сол себепті Қазақстан 2024 жылда Шанхай ұйымы аясында экология жылы деп жариялады. Қазақстан бұл 6 бірдей ұйымға төрағалық етті. Ішіндегі ең ірісі Шанхай ынтымақтастық ұйымындағы жетекшілік. Мұндай жауапты міндет біздің елге әлбетте таңсық емес. Шанхай ұйымы тарихында төрағалық тізгінді 4-ші мәрте еншілеп отырмыз. Биылғы саммиттің маңыздылығы да осында. Жыл бойы атқарылған жұмыстар қорытындыланып баға беріледі. Қазақстан үшін биылғы болатын саммиттің ерекшелігі өте зор. Астанада өтетін саммит. Бұл саммит бірінші рет Шанхай ынтымақтастық ұйымының тарихында екі форматта өтеді. Біріншісі мемлекет басшыларының кеңесі болады. Содан кейін Шанхай ынтымақтастық ұйымы плюс форматында болады. Бұл шараның маңыздылығы Қазақстан үшін біз өзіміздің былтырдан бергі жүргізген төрағалық ретінде жүргізген жұмыстарымыздың, ауқымды жұмыстардың қорытындысын жасаймыз. Президент былтыр ұйымның жетекшілігін Үндістаннан ала салысымен төрағалық ететін жылда атқарылуы тиіс 6 міндетті ұсынды. Ұйымға мүше елдер қолдап басын изеді бірден. Себебі алтауда бірінен бір өткен маңызды, мәселен, ұйымның әуелдегі мақсаты қауіпсіздік пен тұрақтылық, кезек күттірмейтін бағыт. Одан кейінгісі цифрлық энергетикалық ынтымақтастық, соңғы жылдарда өзекті проблемаға айналған табиғи апаттар мен экологиялық проблемаларды да елеусіз қалдыруға болмайды. 2024 жылы енді Шанхай ынтымақтастық ұйымында экология жылы деп аталған Евразияда жалпы енді экологияға осы елдер бет бұрып жатыр. Оның маңыздығы неде? Себебі мына осы ұйымда қазір тоғыз мемлекетте 3 миллиардтан астам адамдар. Білесіздер оны? Иә, ұйымға мүше мемлекеттерде тұрып жатқан жұртшылық күллі әлем халқының жартысын алып жатыр. Ал жаһандық жалпы ішкі өнімнің 25% Шанхай ұйымындағы елдердің үлесінде осындай ауқымды мүмкіндіктерге ие бола тұра, бірде бір экономикалық жобаның жүзеге аспауын Қасым Жомарт Тоқаев өткен жылғы саммитте қынжыла жеткізген еді. Сарапшылардың пайымынша биылғы басқосуда мемлекет басшысы серіктес елдерді экономикалық бағытқа күш салуға үндеуі тиіс. Если первоначально әуелде Шанхай ынтымақтастық ұйымының Еуразия кеңістігіндегі қауіпсіздікті қамтамасыз ету басты мақсаты болған, бірақ қазіргі таңда әлеуметтік экономикалық сұрақтар өзекті болып отыр. Экономикалық серіктестікті дамыту бағыты ақсап тұр. Себебі Шанхай ынтымақтастық ұйымына мүше мемлекеттердің осы тұрғыда потенциалы жоғары екені түсінікті. Жер шарындағы тұрғындардың тең жартысын қамтып отырған аймақ үлкен мүмкіндіктердің алаңы. Бұдан бөлек таяуда ғана Шанхай ынтымақтастық ұйымы елдерінің қауіпсіздік кеңестері хатшыларымен кездесуде мемлекет басшысы халықаралық терроризм қайтадан күшейе бастағанына екпін түсірген еді. Саммит шеңберіндегі отырыстарда бұл да талқыланады. Осылайша Шанхай ондығының алдына бас аяғы 20-дан астам құжат шығарылмақ. Біздің тарапымыздан ұсынылған бастамалар оң шешімін тауып, ұйымның беделін еселейді деген сенім басым. Қазақстан өзінен кейінгі төрағалық тізгінін шығыстағы көршіміз Қытайға тапсырады. Айғаным Достанбай, Бағдат Қайыркен, 24 кезет.